Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар. Мен Нұрбаева Сережан, Ақтоғай аудандық орталықтандырылған кітапхана жүйесінің балалар әдебиет бөлімінің кітапханашысы. Сіздердің назарларыңызға көрнекті ақын, жазушы, фольклоршы Ыбырай Алтынсарин туралы қысқаша өмірбаянынан үзінді оқып бергім келеді. Ыбырай Алтынсарин шын есімі Ибрахим, 1841-1889 жылдар аралығында өмір сүрген. Қазақтың аса көрнекті ағартушы педагогы, жазушы, этнограф, фольклоршы. Ыбырай Алтынсарин 1841 жылы 20 қазанда қазіргі Қостанай облысының Затобыл ауданындағы Әлжан селосында дүниеге келген. Балғожаның тұңғышы Алтынсарының отауында алғашқы перзент дүниеге келгенде, ұзын қыпшақ арасы түгел қуанады. Ата-анасы ойын-тойын өткізіп, балаға Ибрахим деп ат қояды. Кейін оны халық Ыбырай деп атап кетсе керек. Өзен Ыбырай Алтынсарин. Таулардан өзен ағар сарқыраған, айнадай сәуле беріп жарқыраған, жел соқса, ыстық соқса бір қалыпты, аралап тау мен тасты арқыраған. Көңілін суын ішсе аршылады, денеңде бар дертінді қашырады, өксіген оттай жанып жануарларым өзеннен рақат тауып басылады. Бала-бала-бала деп түнде шошып оянған, түн ұйқысы төрт бөліп, түнде бес таянған, аялы олда тампытқан, қаймақты сүттей қалқытқан, суық болса жүргігін, құрғысы оттай балтытқан, айналасына ас қойып, езелі күлде шаңқытқан, қолым қатты тегіспей, күрлі көлік тегіспей, есі жұппат аңғытқан. Азған елдің байлары ұрлық тұтар басынай, қайда дәулетті адам болса бере соған асынай, көзім сүзі бір көріп, бүгін кесе жасынай, бермек түгіл бес араны масқара қылса керекті ай. Ұрар Алтынсарин, ананың сүйуі. Кім сендерді балалар сүйе тұғын, қуанышына қуанып, қайғына күйе тұғын. Түн ұйқысын төрт бөліп, кірпік қақпай, шешен байғыз дамылсыз жүре тұғын. Кім сендерді балалар тербет етін, еркелетіп, ойнатып, сергіт етін. Жалқау болсан балалар, жаман болсан, қамқор анан көз жасын көлдет етін. Кім сендерді сағынар шетке кетсен, ғылым іздеп, тез қайтпай, көпке кетсен. Ұмытпа, ең кемінде жылды сайын, хат жазып тұр төбесі көкке жетсін.